Доски, неге дайыма тишизге эт тақалып қалса, телизмін алған әрекет қалыз? Зубатчикеменде алсақ болды ғой? Эмнеге біз заказды күтіп отқанда дайыма чекті бүктеп күтіп отырамыз? Бүктөй деле күтсек болады ғой? Неге үйден шығып баратқанда ғана телефон зарядкаға саябыз? Ағашын деле сайсақ болады ғой? Эмнеге біз оор білесен көтергенде дейіз? Мұндай деле көтерсек болады ғой? Неге біз семішке жағып барсақ, тоқтын алып қалабыз? Эмнеге біз жалбырақтың жанынан өтіп баратқанда, обязательно жұлып тұр өтеміз? Жұлбай деле өтсек болады ғой? Жоқ, неге қыздар көзін бояп отқанда ауызын ашып деп ойнап ашпай деле бояса болады ғой? Эмнеге біз дайыма пустой баклажкамен баш ұстап чауып отыруыз? Неге доски біз брусчатка үстіп баратқанда қырларын төбелебей монтып басқан әрекет қалыз? Сен эле? Неге? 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 Эмнеге? Эмнеге біз Межгород Яндекс такси бар екенін біліп тұрып, чаттардан же барып автовокзалдан іздейміз таксилерді? Түсінбейсің. Эмнеге? Кайра айтсам? Түсінбейсің? Жоқ, ал емес. Межгородта оттың эле? Межгород Яндекс такси? Білбейсің бе? Бишкектен балықшыға, Оштон жаллап атқан Межгородами любой жаққа доске, попутчик менен же болсо весь салонды эле бронь кылып кетип калсаң болот. Телеграм группа, автовокзал, понт жоқ. Койчу. Эми 3 күндөн бери балыкчыга кете албай жатпаймын бияқта. Бирге көрсөтүп берейин, чакырып берейин сага. Мындан доске, Яндекс Google'га киресиң, биякта Межгород деген пайда болуп калган. Биринчи 3 жолуңа 40% арзандатуу берилет доске анын үстүнө. Киресиң, айдоочуну тандайсың, шаарды тандайсың, болду. Кет. Бас келди. Көл жака сабар алдым машинеге отуруп, балыкчының досу алды эки дос